Нұрлан Жақсылықұлы. Қамшының сабындай қайран тірлік бір күні шарт сынары әмбеге аян. Өмірдің өзі күшті болғанымен өтетін өкінішті. Тумақ бар жерде өлмек те бар дейді шариғат сөзі. Шіркін, бәрі орнымен, бәрі ретімен келсе өкініштің өзені тасып қайғының қара жаңбыры жаумас еді ғой. Кеше ғана арамызда күліп ойнап шарқылдап жүрген Нұрлан досымыздан қапыда айырылдық. Бір қанатымыз қайырылды. Өлім түгілі өкпеге қимайтын есіл дос жайлы ендігі жерді естелік айтамыз деп кім ойлаған? Оның ғұмыр дариясы мәңгілік ағысқа ауысты. Алаш баласының азған алтындай ғұмыры қара жердің үстінде 58 жыл жүрген пәни баяны мынадай. Қайырбеков Нұрлан Жақсылықұлы 1965 жылдың 30 тамызында бұрынғы Торғай, қазіргі Қостанай облысының Амангелді ауданында. Атаңызға айналған Қайырбековтер әулетінің анасы, Босша әжеміздің немересі, Арғын Ақташы руына, Жақсылық әкесі мен Раушан анасының отбасында дүниеге келген. Нұрланның азамат боп қалыптасуына әулеттің үлкендері Балта әкеміз бен Несібелді көкеміздің, әсіресе Қылышбай әкеміз бен Биғанша анамыздың, Биға апамыздың ерекше еңбектерін атап өткен жөн. 1972 жылы мектеп табалдырығын аттап, 8-ші сыныптан соң кәсіптік СПТУ училищеде жүргізуші мамандығын меңгеріп шықты. Отан алдындағы борышын өтеп, отбасылы болды. Артында бір ұл, бір қызы, 3 жиен немерелер бар. Қай салада еңбек етпесе де, ұжымда сыйлы, үлкен кішімен бірдей сыйласа білді. Жұмыс барысында шетелдерде болып, адал еңбегі жоғары бағаланған азамат. Соңғы демі таусылғанға дейін еңбектен қол үзген емес. Нұрлан өте бауырмал, көпшіл, бәрінің көңіліне қарай білуші еді. Өзіне тең ақ жарқын мінезімен туғанның да, достардың да жүректерінен алған орны ерекше. Озбайтын өмір, тозбайтын темір болмайды екен. Өлшеулі өмірінің соңғы күндері бойына дерт болып жабысқан кеселден, бір ауыз тіл қатып қоштаса алмай, орындалмай қалған қанша армандарына жете алмай, осы жылдың 23 мамырында Нұрлан досымыз өмірден озды. Жарық жалғаннан мәңгілік бақиғаттанды. Артында аңыраған жары, балалары, бауырлары, ағайын туыс ел жұрты, достары мен әріптестері қалды. Жатқан жерің жайлы да жарық болсын. Топырағың торқа, жаның жәннеттен орын алсын. Бақұл бол, жарқын жүзді жан досымыз Нұреке. Мәңгілік есіміздесің. Еске алушы достары. Айдынға аққу қаз оралды, сағындым сені. Жайнады дүние жаңарды, сағындым сені. Жаз өтті жапырақ тоналды, сағындым сені. Аққайың ақ мамық оранды, сағындым сені. Күн батты, таң атты тағы да, ем таппай жаралы жаныма. Жоғыңа сенбестен қарайлаймын жолыңа. Сен едің ертегі аралап, дертімнің таба алмай амалын, таусылып ішімнен барамын ау қараға.
бақтардан сағындым сені, сандуғаш сайрады бақтардан сағындым сені. Елесің жоқ болған тәтті арман, сағындым сені. Келесің жаным қай жақтардан, сағындым сені. Күн батты таң атты тағы да, ем таппай жаралы жаныма. Жоғыңа сенбестен қарайлаймын жолыңа. Сен едің ертегі аралым, дертімнің таба алмай амалын. Таусылып ішімнен барамын ау қарағым. Көздегі күңіренген күнде мұңаямды өкпелеймін кімге? Келем үнсіз аңдамай, өкініш пе бұл қалай? Жеткізбейтін арман-ай, өтеді өмір шалғанай. Амал бар ма? Өмір осылай, сынағына көнесің, тағдырыңа ересің. Ай, өтеді зымырай, шалған өмір. Жадыраған күнге мен қашан жетерімді білмей, жауыны көп таңдардай жаным мұңды бұл қалай? Өтіп өмір жалғанай, әуресіне салғанай. Амал бар ма? Өмір осылай, сынағына көнесің, тағдырыңа ересің. Ай, өтеді зымырай, шалған өмір. Амал бар ма? Өмір осылай, сынағына көнесің, тағдырыңа ересің. Ай, өтеді зымырай, шалған өмір. Амал бар ма? Өмір осылай, сынағына көнесің, тағдырыңа ересің. Ай, өтеді зымырай, шалған өмір. Ай,
Молодец, Нұреке. Молодец. Көктемгі жадыраған күнге мен қашан жетерімді білмей, жауыны көп таңдардай жаным мұңды бұлғалай қалай. Өтіп өмір жалғанай, әуресіне салғанай.